Армысыз құрметті көрермен, эфирде ашық әңгіме бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта мемлекеттік білім беру жүйесін қаржыландыруын дамыту департаментінің сарапшысы Альбиева Балжан Шойынқарақызы. Балжан, қош келіпсіз біздің студияға. Балжан, мен бағдарламаны бастамас бұрын бірінші сіздің назарыңызға Шымкент қаласындағы қазіргі мектептердің жай-күйін таныстыру үшін мына бір бейнематериалды көруді ұсынғым келеді. Еліміздегі үшінші мегаполисте 19 үш ауысымда білім беретін мектеп бар. Оларды атап айтар болсақ, нөмір 1-ші, 9-ші, 65-ші, 46-ші, 80-ші, 87-ші, 90-ші, 72-ші, 59-ші, 23-ші мектептер. Нөмірі 87-ші жалпорта мектебінде 1-ші сыныптардың саны 20-ға жеткен. Олардың әр қайсысында 28 бен 30-дың аралығында бала бар. Ал білім ошағына сыймаған сыныптар қосымша жалданған ғимаратта білім алуда. Жекеменшік үйді былтырдан бері жалдап отырған нөмір 87-ші мектеп 1000 баланы сонда оқытуда. Мына мектептердің біткен күтеміз ғой, енді амал жоқ қой. Көңіліміз толмайды енді. Амал жоқ қой, не істейміз басқа? Ал 1200 орынға арналған нөмірі 80-ші мектеп лицейінде бүгінгі таңда 4350 бала білім алуда. Үш ауысымда оқытатын бұл мектепке қосымша ғимарат ауадай қажет. Осы орайда тығырықтан шығудың жолын бұрынғы моншаны жалға алумен шешіпті. Қазір мұнда 1000-ға жуық бастауыш сыныптың балалары білім алуда. Басқа онда үлкен ғимараттар жоқ. Мынау үлкен жолдың арғы бетінде қосымша ғимаратты біз сол жерде дұрыс келеді деп сәйкестендірсек, оны да жекеменшікке айландырды. Жекеменшік мектеп болды. Сондықтан біз ең ыңғайлы балаға, өздеріңіз көрсеңіздер, жолдың төбесінде тұрған Шахан магазинінің артында бізде 1000-нан астам бала келеді. Сол жерге біздің оқушыларымызға өте жақын, көлік бара алатын кең жолақтағы жол деп біз соны дұрыс көрдік. Сіз келіп бізге өзінің положениелерін келіп түсіндіріп кеткен, осы ережеге сәйкес жасасаңыздар, біз сіздерге рұқсат береміз деп. Сол ережеге сәйкес жасап жатыр егес. Үш ауысындағы мектептердің қатарында нөмірі 1-ші Александр Пушкин атындағы білім ордасы да бар. 900 орынға арналған ғимаратта бүгінгі таңда 4350 балаға білім берілуде. Сынып жетіспеушілігін жақын маңдағы екі бірдей колледжден кабинет жалдап шешкен басшылық орыс сыныптарына дәріс беретін мұғалімдердің де тапшылығын айтып қалды. Ал қалалық білім басқармасы бұл мәселемен етене таныс. Дәл осындай күрделілік туатынын ай бұрын болжап та қойған. Бізде қазіргі мемлекеттен бағдарламасын жаңағы айтып өткенде жан басына қаржыландыру бағдарламасы бірінші бағытта, одан бөлек жаңағы именно үш ауысымдағы мектептердің жанынан қосымша құрылыстар салу, мектебі жоқ елді мекендерді мектеп соғу, сол бағытта жұмыс жүргізіп отыр. Жалпы 2023-2024 жылға дейін 49 мектептің құрылысын жүргізу жоспарлануда. Оның ішінде жаңағы үш ауысым мектебі жоқ елді мекендер қосымша құрылыстар бар. Жыл сайын 5-6 мектеп пайдалануға берілсе де оқушыларды сыйдыру мүмкін болмай тұр. Үш оқушының бір партаға отырғаны да әдетке айналып бара жатқан секілді. Ата-аналар мектеп таңдап бергенде есесіне балалар жапа шегуде. Тар сыныптарда берілген білімнің сапасы қандай болары айтпаса да белгілі. Өзіңіз көріп отырғандай, Шымкент қаласындағы мектептердің қазіргі жағдайы осылай. Қажеттілік қандай мектепке деген, және оның шешімі қандай болып жатыр? Бүгінгі күнге дейін үш ауысымды оқытуды және апаттық мектептерді жою, бұл тек қана республикалық бюджеттен ақша қарастырылып, құрылыс арқылы шешілген. Енді алайда өзіңіз білесіз, құрылыс пен құрылыс қарқыны біздің елдегі демографиямен және көші-қон процестерімен қатар жүрген жоқ. Сондықтан осы мәселені шешетін бір шешімге, үкіметіміз бір шешімге келді. Бұл жеке меншік мектептердің құрылысы арқылы шешілемі деп ойдамыз. Жаңа жеке меншік мектепте жатсық, негізінде бізде Шымкент қаласы бойынша 147 білім ордасы бар. Соның өзінде де қазір бізде қала бойынша тапшылық байқалады. Бізде қазір үш ауысымдықты жою бойынша барлық жұмыстар жасалын жатыр, мектептердің құрылысы жүріп жатыр. Енді бізге басшылықтар қазір кәсіпкерлердің жекеменшік мектеп салуларына рұқсат берді. Жалпы бар ма қазіргі салын жатқан жеке кәсіпкерлердің мектептері?
Как раз Шымкент қаласында сондай жоба жақсы дамып жатыр. Ол біздің жаңа жобамыз осы 19-шы жылдан бастап іске жүргізілді. Яғни бюджеттен, республикалық бюджеттен ақша қарастырылғаннан кейін, 1-ші қаңтардан бастап жеке меншік мектептерде біріншіден мемлекеттік білім беру тапсырмасы орналастыратын болды. Ал екіншіден бұл жаңа жеке меншік ашылған жаңа жеке меншік мектеп ашылған несіне құрылысына инвестордың ақшасын мемлекет өтейтін болады. Яғни бұл әр оқу орнына төленетін ақша 96 МРП айлық есеп көрсеткіші болып саналады. Бізде биылғы жылы осы 42-нің бірінен бастап қателеспесем 4 жаңа мектеп берілді. Соның өзінде де жетіспеушіліктер. Мысалы, қазір интернет бар, әлеуметтік желі дегенде отырамыз ғой барлығымыз. Соның байқап көріп отырсақ, мектептердің жанында орналасқан бос ғимараттар болса, оларда жалға алу туралы мәселелері. Жалға алынған мәселелер, мысалы, кеше ғана соңғы оқиға болып жатыр, баняны алған. Хабарыңыз бар шығар. Мысалы, ата-аналар ол жерде оқи берсін балалар, өйткені ол жердің мұғалімдеріне үйреніп қалғанбыз дейді. Ал ол баняның несі сапасы қазіргі құрылыс сапасына стандартқа ешқандай сай келмейді. Сол үшін сондай мәселелер бізде өте көп. Соны шешу үшін қандай да бір тірліктер жылдамдатып жасап, немесе мектептердің құрылысын одан да көбейтуге ешқандай жағдай жасалып жатқан жоқ па? Сол мектептердің құрылысын көбейту үшін айта өтейін сөзіңізді. Биылғы жылы бізде қателеспесем 17 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Ол мемлекеттік. Мемлекеттік. Иә. Жеке меншік мектептерге көшсек, бұл осы биыл ғана сіздердің қалаңызда 3 жеке меншік мектеп салынып бітті. Біріншісі Арафат мектебі, бұл қаңтар айында ашылған, 859 орындық. Екіншісі бұл Жас Дарын мектебі, наурыз айында ашылған, 259 орындық. Ал үшіншісі Абай Құнанбаев атындағы мектеп, бұл үлкендеу мектеп, 1200 балаға салынған мектеп. Олардың осы жеке меншік мектептерінің барлығына әр оқу орнына 96 айлық есеп көрсеткіші төленеді. Ол тек қана құрылыстың шығындарын өтейтін ақша. Және де бұған қосып операциондық шығыстарды жабатын ақша төленеді. Яғни бұл мемлекеттік білім беру тапсырмасын арқылы төленетін ақша. Сонымен мектептер жобасында осы жылдың жобасымен қарасақ 478 мың ақша алады бір балаға. Бірақ айта кететінім, осы құрылыс шығындарын өтейтін нормативіміз бұл тек қана қуаттылық жобасынан аспайтын балаға төленеді. Ал мемлекеттік тапсырыс нақты бала санына төлене береді. Сондықтан ақша... Яғни бұл жерде бұл жеке салынған мектептер, кәсіпкерлердің тарапынан салынған мектептер ешқандай оқушыға ақылы емес. Яғни ата-ананың... Жоқ. Бұдан басқа осы жеке меншік мектептің иесі инвестор дейміз. Инвестор жеке меншік өзінің мектебін салғаннан бері, даже оның ішінде мемлекеттік тапсырма төленеді, құрылыс үшін ақшасын, несін ынталандырушы компонентін алады, бірақ содан оған қоса инвестор өзінің мектебінде мемлекеттік тапсырманы орналастырып, және құрылыс шығындарын өтейтін ақшасын алса да, бұдан басқа ол баланың мектепте болуына жақсартылған жағдай үшін, және қосымша пәндер үшін ата-аналардан ақысын алуға құқығы бар. Қанша бекітілген ақы бар? Жоқ, біз ол ақысын бекітпейміз. Біз мемлекет тарапынан ешқайсымыз жеке меншік мектептің несіне араласпаймыз. Яғни ол жерге қадағалау болмайды дейсіз ғой. Яғни кәсіпкер өзі ойына қандай су... Ақысы туралы қадағалау бізде болмайды. Неге дейсіздер? Яғни
Әр инвестор ол біріншіден предприниматель. Дұрыс қой? Предприниматель өзі мектептің ана. Яғни бұл да бір табыстың көзі болып табылады. Ата ананың ақысын ақы төлеуді көтеріп жіберсе, уже басекеге кіріп кетеді. Ақысы көбейіп атса, ата аналар сол мектепке баласын бермейді ғой. Сондықтан ол жеке меншік мектептің иесінің өзінің несі. Жалпы қазір біздің Шымкент қаласында. Сол инвестордың өзі де түсінеді. Бұл ата-аналардың ақшасын көбейтіп отса, оған бала келмейді. Сондықтан... Неғұрлым ақшасы аз болған сайын, оқушылардың саны көбейеді. Оқушылардың саны көбейеді. Ал Шымкент қаласында қазіргі орта баға қанша болып отыр? Ақысы ма? Ақылы мектептердің. Шымкент қаласында мектептердің ақылары әртүрлі мектеп бар. Яғни кейбір мектептер, қазіргі жаңа салынып жатқан мектептер, бұлар мүлдем ақы алып жатқан жоқ. Арафатта, жастарында ақы ата-аналардан төлем ақысын сұрап жатқан жоқ. Уақытша? Біз білгенімше. Енді вполне вероятно уақытша. Бұлар да предприниматель болғаннан кейін. Ертеңгі кезде балаларға жақсартылған жағдай жасалған үшін, қосымша сабақ берген үшін құқығы бар ғой. Иә, ақтала бетуге құқығы бар. Мысалы, жаңа айтып жатырмыз, демографияның баласаның өсуіне байланысты көп балалар мектепке сыймай қалып жатыр. Әсіресе биылғы жылы, 2019 жылы көп байқалған, көптеген мектептерде байқалған балалар екі есеге көп былтырғы 2018-бен салыстырғанда. Сол мәселелер қалай шешіліп жатыр? Сыймай қалған балалар не істеп жатыр? Алыс жаққа жаңағы қатынау арқылы басқа мектептерге орналасып жатыр ма? Жоқ, ата ол былай қарасаң более социальный не ғой. Ата аналар басқа үйдің қасындағы мектептен басқа мектепке бергісі келмейді. Оларды ол баланы басқа мектепке апару үшін подвоз ұйымдастыру керек. Біріншіден, екіншіден осы жаңа мектеп салып, және мемлекеттік мектептерге пристройка жасауға болады. Пристройка жасап, сол оқу орындарын көбейту, кеңейтіп, солай шешуге болады. Бірақ ең маңызды шешіміз қазіргі, бұл жеке меншік мектептерді құрылысын білдіреді. Жеке меншік мектептерге, яғни қолданыс көрсетесіздер, олар қолдай отырып, жеке кәсіпкерлерге көп мүмкіндік беріп отырсыздар. Ал мемлекет жеке кәсіпкерсіз мектеп салу жоспарлары? Мемлекет жеке кәсіпкерсіз осы, білесіз ба, біз санаған кезде Шымкент қаласына ғана 100 мектептей салу керек. Жеке меншік мектептерді салған кезде бізде мемлекет бұл ақшаны бір ретте төлей салмайды. Ол ақшаны 8 жылдың ішінде 96 айлық есеп көрсеткішімен бір оқу орнына төлей береді. Сондықтан мемлекетке де бұл пайдалы, тиімді болып тұрады. Жылына қанша мектеп салынса, жеке меншік мектеп қанша салынады? 10 салынады, 20 салынады, 50 салынады. Ол мемлекет сол 50-100 мектептін бірақ салмайды. Онда пайдасын көреді. Жеке меншік мектеп салынғанда мемлекет 8 жылдың арасында сол ақшаны төлеп өтейді. Бір жағынан мемлекетті пайда көреді, екінші жағынан жеке кәсіпкерлерді пайда көреді. Жеке кәсіпкерлер бұрын ешқашан мектеп салғаны үшін ақша алған жоқ. Ешқашан ондай практикамызда сондай болған жоқ. Енді қазіргі кезде осы жан басына шаққандағы нормативтік қаржыландыру арқылы бұл мемлекеттік мектептерді ішінара босату және дамыту. Келесі ол орта білім беру жүйесіне жеке меншік инвестицияларды тарту. Ал үшіншісі болса, бұл білім беру ұйымдарын, жеке білім беру ұйымдардың арасында бәсекелестікті құру. Сол ең негізгі мақсаттары жан басына нормативтік қаржыландырудың ең негізгі мақсаты болып. Өйткені біз жақта оңтүстік өңірі жаңа демография. Сіздер кәсіпкерлеріңіз көп. Кәсіпкерлер көп, екінші жағынан жаңа демографияға үлкен үлес қосып жатқан халық бар ғой. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейін, бүгін бізде қонақта мемлекеттік білім беру жүйесін қаржыландыруын дамыту департаментінің сарапшысы Альбиева Балжан Шойынқарақызы болған еді. Балжан, бүгін біздің қонақ болып ашық әңгімеде
бар ойыңызды салғаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Бізде Шымкентте әлде де еліміз бойынша алдыңғы қатарда жүреді деп. Сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, мен сіздердің естеріңізге тағы да сала кеткім келіп тұр. Бүгін бізде қонақта мемлекеттік білім беру жүйесін қаржыландыруын дамыту департаментінің сарапшысы Альбиева Валжан Шойынқарақызы болды. Сіздеріңізбен келесі бағдарламаға дейін қоштасамын, аман саулықта жүздескенше сау болыңыздар.